жазылуын басталады. Қандай тілде, қандай сұрақтар бар, қойсаңыздар болады. Менің естілуім қалай? Плюс таңбасын қойсаңыздар, кері байланыс бойынша жақсы болар еді. Плюс таңбасы естілуім қалай? Дауысым естіле ма? Дауысым естіле ма? Серіктестер. Халық жиналып жатыр. Қандай сұрақтар бар? Керемет Шолпан, рахмет. Қазіргі таңда бізде қандай науқандар болып жатыр? Осы таяу арада осы бізге хабарлама берді. Сондықтан да біз осы тез арада шешім қабылдап, қазақ тілінде жүргізу ретінде шешім қабылдадық. Соған қарай кішкене дайындығым мүмкін қалай аса қалай мүмкіндігінше түсіндіруге тырысамын. Не болып жатқан? Бізде қазір промо акциялар айтылған болады. Және бізде осындай соңғы кезде хабарлама болып жатқан бұл ескі веб-токен профит пен призм вектордың 31-ші желтоқсанда аяқталуын хабарлама болған болатын. Егер сол жерде активтеріміз болса, соң барлық басқа программаларға шығарсаңыздар болады. Мысалы, призм векторды өзі компенсация ретінде век немесе призм валютасын шығарып басқа проектіға, жобаларға шығарса болады. Одан кейін WebToken Profit деген ескі сайтымыздың өзі жұмысын өзін тоқтатады. Сондықтан да барлық активтеріңіз бар болса, WebToken Profit-те векторыңыз болса, басқа проектіға шығаруға мүмкіндігінше кабинеттеріңізді тексеріп, соны алғаныңыздар. Және бүгінгі таңда қазір айтып отқан жаңа акциялар бойынша талқылама жасаймыз. Сұрақтар бар болса, қойыңыздар, жауап беруге тырысамын. Өздеріңіз білесіздер, біздің қазіргі WebToken Pro Web Eco компаниямыз жаңағы екінші блокчейнға жаңа жоба бойынша дайындалып жатыр. Барлығы сол жаққа қарай атсалысып жатыр. Және біздің барлық жобаларымыз жаңартылып, қай проект болса өзінің екінші блокчейнға көшіп жатыр. Ақырында соған байланысты қазіргі жаңа жылдың қарсаңында айтылған акциялар белгіленіп жатыр. Мысалы, мынандай бір акциялар келді. Жаңадан құрылған WebToken Profit-тің промо акциясы жарияланған болатын. Ол 26-шы желтоқсаннан бастап 9-шы январь айына дейін. Яғни, егер сіздер WebToken Profit-те $100 бастап депозит ашсаңыздар, 350 күнге 1% күніне алып тұратындай акция басталды. Соған үлгерсеңіздер болады. Яғни, ол промо тариф новогодний деп айтылуы мүмкін. Сондықтан да соған қатыссаңыз да болады. Және өздеріңіз активті көрсетті жағы осы науқанды пайдаланып, үлкен табысқа қол жетімді болатындай қатысаңыздар болады. Одан кейін тағы да бізде сонымен қатар акцияға байланысты, яғни бізде көп сондай сұрақтар болады. Біздің өзіне криптоакселератор деген жобамыз бар. Сол жерде бізде ең күшті актив АТЦ болғандықтан, осы АТЦ-ның қолдауы 10.90-ға жариялап, яғни сіздер өздеріңіз 10.90-дағы қойылған стейкингтегі барлық менің РА монетасын табуын сіз 50%-дан емес, 100%, 60%, немесе 70%-ға дейін
немесе 100%-ға дейін көтере аласыздар. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін криптоакселераторда лицензия алып, мысалы, $30 лицензия болса, онда сіздер жаңағы акцияны шығаруға мүмкіндік аласыздар. Мысалы, $30 лицензияға 125 акцияға дейін шығаруға болады. Ол үшін не істеу керек? Бірінші, криптоакселераторды актив түрде оны активациясын жасау керек. Одан кейін, сонан кейін барып, біз финансыға кіріп, сол жерде жаңа қанша акция шығаратынды белгілеп, мысалы, қарап тұрсақ, егер де біз жаңа 100%-ға дейін көтеретін болсақ, жаңа ускоритель дейді ғой, жылдататын табыс табылатын болса, онда біз 5 акцияға дейін кішкентай $30 лицензияға қолданып, біз соны қоя алады екенбіз. Яғни, бірінші ең алдымен криптоакселераторды нетіп алу керек, активациясын жасап алу керек. Одан кейін соның ішінде қанша акция болса, мүмкіндігінше, мысалы, 5 ең $30 лицензияда не бойынша, акция бойынша, яғни егер де бір акцияны шығарсаңыз, онда 60%-дық жылдамдықты алуға болады. Яғни стейкинге сіз 50% емес, жылына 60% табыс таба алады екен. Ал егер де қазір мен мына жерде жаңа несін көрейін, 2 акцияны қолданатын болса, онда 70% жылдық табыс табуға болады. Егер 3 акция қолданса, онда 80% жылдық табыс табуға болады. Егер 4 акция қолданса, оған 90% жағы жылдық пайызды табыс табуға болады. Сол сияқты жаңа айтып отырған, 5 акцияны қолданса, онда 100% жағы табыс табуға болады. Яғни сіздер, мысалы, өздеріңізде 10-90-да $30 лицензия болса, о жерде өздеріңіз білесіздер, оның жағы лимиті $300-ға дейін келеді. Е? Сонда $300 дегеніміз, оның ішіндегі райданың өлшем бірлігі $15-ға тең. Яғни, бізде $300-ға дейін векті алуға болады. Вектің бағасы қазіргі нарықтық биржаға жақынырақ 0.20 центке дейін қойып тұр сайтта. Яғни $300-ды біз қанша 0.12-ге бөлетін болсақ, сонша векті қоя алады екенбіз. Енді қарап отырсақ, егер де райдамен болатын болса, барлық 10-90-дағы табатын табыс барлығы райда бойынша табылады екен. Векпен қойсаңыздар, райдамен қойсаңыздар да сізге түсетін табыс тек қана райда несіне монетамен түседі. Сонда, егер $300 жағы не болса, $30 лицензия алып, оның лимиті $300-ға дейін қоятын стейкингтің лимиті $300 болса, сіздер тағы да 5 акцияны қосып, оны жылдамдық ретінде қолдансақ, онда пайда болатын үстіне $300 да пайда болады екен. Алдындағы біздің стейкингтің 50% жылдық не табыс болатын болса, яғни $150 табыс беретін болса, мұнда сіздер жаңғы 5 акцияны қолданып, 100% табыс табуға болады. Міне осы акцияны дұрыстап түсініп алуға болады. Осы туралы айтылған. Барлық қазіргі таңдағы қолданыстағы біздің соңғы хабарламалар осы, жаңалықтар осы қолданып жатыр. Өздеріңіз де білесіздер, қазіргі таңда акциямен не істейміз, қалай қыламыз деген мына жақта кішкене сұрақтар қойып жатыр, түсінбеушілік болып жатыр. Енді жағы біз кеше, мысалы, өзім серіктесіме көмектесіп, қалай жасайтынын біз көргенбіз.
сондағы ешқандай қиындық жоқ. Ең бастысы криптоакселератордағы нені лицензияны активациясын жасау керек, яғни 5 райда салып $30, мен кішкентай лицензияны айтып отырмын, 5 райда салып активациясын жасап, сонда біз жағы 3 кабинетке 5-5 ACC-дан шығарып алдық 1090-ға. Және біз 1090-ға көшіп, барлық алынған, егер де стейкингте тұрған активтеріңіз болса, райда болсын, век болсын, соның бәрін шығарып алу керек, жаңартып алу керек, яғни стейкингтен шығарып алу барлығы несін комиссиясымен де, начислениесімен де, табысымен де, және өзінің жағы денесі, тело дейді ғой, барлық шығарып алып, біз менюға шығарып алдық. Одан кейін біз ускорителі 5 ACC-ны өзі ACC деген графаға түскеннен кейін, оны жаңа кабинеттің ішінде ускорить деген басқармасын басып, сонда ол орындалып, соның ішінде қайсын таңдаймыз, соны біз таңдап, яғни 100%-дыққа қойып, таңдап, қойып, сонан кейін барып шыққаннан кейін, сол басқарманы басқаннан кейін, ол 100%-ға ауысып, кабинеттеріңізді қарасаңыздар болады, 1090-ның кабинетіне қарасаңыздар, ол кішкене жаңартылған кабинет, 1090, сол жерде 100% деп шыққаннан кейін біз, шыққаннан кейін барлық шығарған активтерді, яғни райда болсын, вектерді болсын, біз қайтадан стейкингке қойдық. Сол осы стейкингке қойғанда жағы біздің 100%-дық жағы табысымыз ол жұмыс істей бастады. Міне осылай науқанды, проманы қолдануға болады. Егер $300 кімде кіміне бар болса, $300 лицензия болатын болса, ол да осы жерде, мысалы, ACC-ның өзіде шығаруға болады, $30 криптоакселераторда активация жасап, мысалы, қараңыздар, егер де сізде 1090-да $300 лицензия болса, онда ACC-ны шығарғаннан кейін 65% жаңа табыс беріп отырады екен. Егер 20 ACC-ны шығаратын болса, онда 75% береді. Егер 30 ACC-ны шығарсақ, онда 85% береді. Егер 40 ACC-ны шығарсақ, онда 95% береді екен. Ал егер де 50 ACC-ны шығарсақ, онда 105% жаңа жылдық активацияны береді екен. Сонда біз криптоакселераторда $30 лицензия алып, мысалда, сол жерде максималдық жаңағы ACC-ның шығаруы 125 жаңағы лимиті орнатылмаған екен, 125 ACC-ға дейін шығаруға болады екен. Сол жаңа мүмкіндікті қолданып, 1090-дағы $300 жаңа лицензияға қолдануға болады. Сол жерде де жаңағы табған табысымыз 50 ACC-ны қолданып, мысалы, иә, 50 ACC бар болатын болса, ол бізге 105% жаңағы табысты береді екен. Табыстың барлығы райда монетамен беріледі. Қазіргі таңда барлық қай проекті болса да, біз соңғы кезде барлық райда монетам табуымен жаңа көшкен болатын. Біз райда монетам табу үшін век монетасында, век бізде валюта ретінде қолданып, біз жинасақ та болады. Мысалы, стейкингке біз век арқылы қойып, биржадан шығарып, 1090-ға қойып, біз ра монетаны жағы қосымша тауып отырады екенбіз. Міне осындай жаңағы қазіргі таңда не болып жатыр, акциялар болып жатыр, соны сол мүмкіндікті қолданып нетіп, қалай десем, өткізіп алмаңдар деп айтқаным.
Егер сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады. Міне, АЦЦ-ның қолдануы осы жерде басталды. Бізде кейін кезде тағы да осы АЦЦ-ны қолдануға мүмкіндіктер ашылады деп отыр. Мысалы, жаңадан қосылған WebToken Profit бинарға қосамыз. АЦЦ-ның қолдануы қазіргі таңдағы жағы АЦЦ-ның қолданысын 10.90-ға жариялап отыр. Сол мүмкіндікті өткізіп алмаңыздар. Барлық шыққан акциялар болсын, барлық шыққан қандай да болсын, не жаңалықтар болсын, атсалысып жүрейік. Сонан кейін барып белсенді болып біздің проектімізде біздің жағы бастығымыз Искандерді қолдап жүрейік. Барлығымыз үміттеміз, бұл инвестиция, бұл криптовалюта, оның жағы өсу, кему, бұл әр уақытта біз дайынбыз, болуымыз керекпіз. Себебі үлкен ақшаға біз жағы өз-өзімізді дайындап, ішкі эмоцияларымызды дайындап, соған бола өзімізді тәрбиелеуіміз керекпіз. Енді не айтайын, бүгінгі мысалы келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын, келесі жыл табысты болсын, сондай біз сенудеміз. Себебі февраль айында барлық жерге жариялаған болатын, осы блокчейннің біздің жаңартылған түрі шығады. Сондықтан да осы Века компаниясымен қатты сенімдемін, бәрі жақсы болады. Осы науқандарды, акцияларды қолданыңыздар және жаңа жыңызбен деп құттықтап жатырмын. Сіздермен бірге болған Күмісбекова Айгүл. Бүгін 29 желтоқсан 2021 жыл. Қатысқаныңыз үшін рахмет айтамын. Қатысыңыздар, өздеріңізге, серіктестеріңізге айтып жүріңіздер. Осындай қазір акциялар болып жатыр. Сол мүмкіндікті өткізіп алмаңыздар. Енді не айтайын, сұрақтарыңыз жоқ шығар деп ойлаймын. Бар болса, бізде Telegram чатта тағы да өздеріңіз ұсыныстарыңыз, не сұрақтарыңыз жасса болады, біз барлығына да жауап береміз. Рахмет, қатысқандарыңызға қош сау болыңыздар, келесі жылға дейін. Сау болыңыздар.